Жезді өңірге үш ай бұрын келіп, қала тазалығы, экологиялық ахуал жайлы тұрғындармен тілдесіп, күз түскенде туындайтын мәселелерімен танысқанбыз. Бүгін қайта ат басын бұрдық. Мұнда экологиялық ахуал тұрақтанды ма, жергілікті билік тарапынан нендей бастамалар қолға алынуда, бүгінгі бағдарламада анықтаймыз. Саған Жезқазған қаласы ұнай ма? Иә. Несімен ұнайды? Әдемілігімен, көп ойнайтын жерлермен. Жезқазған таза қала қатарына жатқызыламыз ба? Шамалы. Неге шамалы? Өйткені кейбір адамдар не қоқысты, қоқыс тастайтын жәшіктің ішіне тастамайды. И сосын мусорлар көп жинала береді. Қаланың тазалығы қатты емес, өйткені кейбір жерлерде, үйлердің араларында өте бас. Мәселен, қай жерлерде? Сен өзің қай жерде тұрасың? Мен шестойда тұрамын. Мусоркалардың қастарында, кейде жиналмайды, мынандай жақтарда жатады. Жергілікті жастар бірден тіліне тие кеткен қоқыстың жайы расында мұнда өзекті мәселе. Бұл ахуалды алдында келгенде де аңғарғандықтан бұл жолы сол тазалықпен айналысатын коммуналдық мекеменің басшылығымен өзіміз тілдесуді жөн көрдік. Бұл өзі қоқыс жинау өзі қиын жұмыс болып тұр. Қаламыз, өңіріміз өсіп жатыр, облыс статус алғаннан кейін халықтың саны қосылып жатыр, мекемелер ашылып жатыр жаңадан. Өзіміздің де мекемемізде көп қиындықтар бар. Негізгі соңғы статистика бойынша Жезқазғанда 90 мыңнан аса адам бар екен. Біздің енді осы басты проблемамыз деп айтуға болады. Қиындық туғызып жатқан осы ақша жағы ғой. Себебі бұл біздікі жекеменшік мекеме болғаннан кейін бізге ешқандай дотация, ешқандай сырттан ешқандай көмек келмейді. Тек қана осы халық қалай төлейді, біз сол ақшамен жұмыс істейміз. Енді айта кетейін, сәт тазалық компаниясы бізде осы өңірде бұрыннан бері істеп жатқан компания. Былтыр жылы тарифке бізге байланысты екі қалада жергілікті атқарушы органдардың мәслихаттарының шешімімен тарифтерін біз халықтың несімен келісімін шығарып тарифтерін көтеріп бердік. Олар жаңа техника алу үшін и қосымша айлық жалақысын көтеру үшін. Сондықтан біз өз тарапымызда жергілікті әкімшілік тарапынан бүкіл күшті жасалдымыз. Қала ішіндегі жағдайды былай қойғанда, оның маңындағы өлкелерде де қоқысқа байланысты жағдай мәз емес. Дәл қазір біз Бекболатсай ауданына келіп жеттік. Мына жерде 1-2 күн бұрын ғана тазалық жұмыстары жүргізілгенімен қайта қоқысқа толып үлгерген. Біз анау жерде тұрамыз. Дегенмен күнде таңертең балаларымызды мектепке қарай осы жерден алып өткенде, мынау жердің барлығы қоқысқа толып тұрады. Жануарлардың қиы тағысын тағы. Иттер қаптап жүреді. Балалар бұл жерден өздері өте алмайды. Егер оларға шабуыл жасаса, кім жауап береді? Жергілікті тұрғындармен тілдесіп болғанымыз сол еді, қоқысты арбасына салып келе жатқан азамат көзге түсті. Қызметі басқын орынбасары, сіздер мынау мусорды неге бұл жерге төгесіздер? Енді қараңыз, сәт тазалықта қазіргі не уақытта қазіргі не болған 12-12 решетка деген қазір өзі горячий линиясы бар жаңағындай. Горячий линияға звондасаңыз, сіз мынау шөбіңіз, жаңағы диван болсын, негабаритті мусорларды өздері алып кетеді олар. Оны бірақ тұрғындар өз қалтасынан төлеу керек болады, мен қателеспесем. Өз қалтасынан төлеу керек болады, бірақ көбін санайды олар, көпқа санайды. Енді қараңыз, сіз 1000 теңге бересіз бе? Әлде штраф аласыз 73840 теңге штраф салмақ сізге лақтырғаныңыз. Қазіргі таңда 127 несанкционерлік сауапы бар. Осы жылы жаңадан конкурс жарияланып, мердігер ұйым анықталуда. Өзінің процедура гозокупке бар. Соның арқылы қарастырылып отыр, 3 жылдық договор болады. 3 жылдың ішінде сол 127-сін жою тиіс. Оған дейін 23 жылы 30 шақты несанкционерлік сауапқа жойылды. Бірақ та адамдар бір жерге тастаған қоқысты қайтадан сол жақта жинастыра береді. Жезді өңірдегі қоқыстың бейберекетсіз шашылуы бұл жалғыз мәселе емес. Тұрғындардың тағы да айтары бар. Мен 50 жылға таяу тұрып жатырмын. Ауасы қалай? Ауасы жақсы, суы нашар ғой. Суын жақсарту мақсатында ешқандай істер атқарылмады ма? Жоқ, әлі ішеміз деген жоқ. Суды сатып алып ішіп жатырмыз ғой. Хлорка ағып тұр ғой, жаңағыдай сапсары су ағып тұр. Сондай су ағып тұр, суы жаман. Ішемейсің суын, осындайдан ішеміз. Біз стратегиялық маңызы бар қорғалған аймақ, яғни Жезқазған қалалық шаруашылық және ауыз суды тазарту ғимараттарындамыз. Бұл жерге келуге себеп болған қала тұрғындарының ауыз судың сапасына байланысты шағымдар еді.
Бүгінде суды тазарту жұмыстары қалай іске асуда, қаншалықты су таза күйінде тұрғындарға беріледі, бірге анықтап көз жеткіземіз. Бұл жерде ең бірінші смеситель бар, ол жерде жаңағы су бірінші хлорланады ана жақтан. Одан кейін отстойниктерге келеді, ақырындап үлкен частицалар отырады, тұнады астына қарай. Одан кейін кварцевый фильтрға келіп, бұл жерде мутностын судын алынады. Сосын бізде ана жерде катионитовый фильтр бар тұғын, ол тұр, өйткені биыл бізде су жақсы паводок болды. Содан судың қаттылығы азайғаннан кейін ол фильтрді қолданып жатқан жоқпыз. Сондықтан осы жерден сразу резервуарға барады. Бізде 4 резервуарымыз бар, 5-еу. Содан кейін второй подъемға барады, ары қарай сосын қалаға беріледі насос арқылы. Міне, сол қалаға берілген судың нақты нәтижесін қандай деп айта аламыз деңгейін? Толық 100% таза ма? Енді бар ғой, нормасына сәйкес келеді біздің судың қазіргі тазы. Бірақ енді Уйтасайдос қосылып тұрған жоқ биыл, ол жақта да ремонт жүріп жатыр. Біз тек қана таза суды кеңгір қоймасынан алып жатыр. Естеріңізге сала кетейік, бұл гидроцех 1965 жылы салынған, сондықтан көп жабдықтардың ескіруіне байланысты мұнда құрылыс жұмыстары бірнеше жыл бұрын басталған еді. Қазір қолданыстағы суды дайындау, ауыз суды дайындау бізде классикалық әдіспен тазартылады. Біздің жобамен меморандық технология, кері осмос әдісі қарастырылған. Қазіргі уақытта жұмыстар жүргізілуде. Меморандық технология, жаңа кері осмос қондырғылар тұрғатын бізде станция салынатыр, құрылысы жүргізіліп жатыр. Технологиялық станция құрылысы жүргізіліп жатыр. Биылдыққа енді біздің жоспарымыз бойынша 7 мембраны технология орнатылады, соның 4-еуін биыл орнатамыз. Жоба 25 жылы декабрьде бітеді. Қала тұрғындарының 100% таза су ішуіне әсер ете ала ма? Әрине, соған әсер етеді деп ойлаймыз, өйткені жақсы болады. Енді бұрынғы классический таза артып келе жатыр, қазіргі уақытта соны ішіп жатыр кеңгір суын. А енді бұдан кейін осының тазарған суды қазір ішіп отқан дополнительно қосымша мынандай фильтрден өткіземіз. Енді үйдегі фильтрлер бар ғой, сол сияқты, бірақ бұл промышленный үлкен фильтрлер болады. Ол үшінде қазір қаланың ішінде құбырларды жалғыз біз сразу мына кезден ішпейміз ғой, енді ол көшедегі қазір құбырлар арқылы келеді. Қалада қазір оның да өзінің жобалары өтіп жатыр, бәрін пластикке ауыстырып жатыр. Соның барлығы таза құбырларды бәрін жөндеп болғаннан кейін, оған дейін ол да болу керек, сол кезде осындай таза суға жетеміз деген үмітіміз бар енді. Бүгінде тіршілік нәрінің мөлдірлігін арттырып, кермек дәмін келтіру үшін қала сыртындағы Уйтасайдос және Есқұла бастауларынан келетін қос құбыр торабында да жаңғырту ісі жүзеге асып жатыр. Сондықтан бүгінде Жезқазған тұрғындары түгелдерлік қала маңындағы кеңгір су қоймасынан алынатын тіршілік нәрімен қамтамасыз етілуде. Алайда ол жақтағы судың да сапасына тұрғындар тарапынан күмән көп. Қазақмыстың бір жері суды лақтырып отыр кислотасын деп сондай ақпарат түскен. Сол бойынша как раз прокуратураның басқармасын адам келіп бізбен бірге көріп судың действительно жері бар, судың астына кіретін бір трубасы, бірақ ол жауып тұр, ішінде пломбасы тұр. Жаңағы кранның арнайы жабылатын, ашылатын кезі, ашылса ол кезде пломбаның нарушениесі болады. Жаңа біз ақпарат бойынша фотосын түсіріп алдық, ондай кислота төгілмеген өзеннің суынан тексеріс өткізді жібердік, превышениелар болды, бірақ ол очистке. Сол бойынша біз привлечение адмштраф болды, олар ақшасы жетпейді. Неге десеңіз, бір салу үшін жақсы современный очистное сооружение 8 миллиардтан теңгеден артық шығады. Ал экология проблемалары өте көп. Соған бәріне мән беру үшін ақша жетпейді. Сол үшін республиканский бюджеттен сұрастырылды, бірақ оларда да айтты, инвестиция ретінде табындар деп. Қазір осы мәлімет бойынша әкімшіліктер Азиатский банк развитиядан договор жасатып, ақшасын алғызайын деп отыр. Экологиялық әл-ауқат пен қоршаған ортаны қорғау баршамызға ортақ міндеттердің бірі. Сол секілді Жезқазғандағы мәселелерді республикалық деңгейде көтермесе, облыс орталығына айналған қаланың бүгінде оңалар түрі жоқ. Айтылып та жүр әрине. Біз де бүгінгі бағдарламада бір шамасын тізбектедік, көрсеттік. Енді қалғаны тек уақыт еншісінде болмақ.